Байыл елорда жолдарын жөндеуге 5 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Сөйтіп, 60-тан астам көшені жаңарту жоспарланып отыр. Дегенмен, жол жөндеу жұмыстары кешеуілдетіп жатқанын сала мамандары мойындап отыр. Әріптесім Нарғыз Бекмағанбетованың бейнематериалы. Бұл бас қаланың қақ ортасында болған сұмдық жағдай. Жол үстінде пайда болған үлкен шұңқырға көлік жартылай түсіп кетті. Ал жүргізуші бір өлімнен аман қалды. Жазба әлеуметтік желілерде лезде тарап кетті. Ал мамандар шұңқыр пайда болған алаңды іле шала қоршап бітеп тастады. Жолдағы жауын суын ағзатын канализация коллекторын су шайып, салдарынан жол үстінде шұңқыр пайда болған. Жол қызметкерлері бұған коммуналды сала мамандары жауапты. Мәселе жол сапасына байланысты емес дейді. Ал көлік жүргізушілері келген шығынды кімнен өндірерін білмей дал. Есілдің сол жақ жағалауын жолдары болады енді, былай бағаласақ, оннан 10 деген баға беретін болсақ, где-то 7-8 бағаны беруге болады. Ал сол жақ, оң жақ жағалауында жол өте нашар. Мысалы, мынау тұрып жатқан индустриальный жаңағы лесозавод деген райондарды алсақ, ол жақтың жолдары вообще жүруге невозможно. Шет жағының барлығын көшесін быт-шыт шұңқырды ұстаған сайын астын ұрып аламыз. Просто жай ходовкасын ауыстыру үшін рулевой дегендеріңіз где-то бір 10 000 барып қалады. Ал сақтандыру компаниясының өкілдері былай дейді. Сақтандыру компаниясынан ол төлемдерді ерікті сақтандыру болған жағдайда ғана ала алады. Міндетті сақтандыру бойынша төлемдер қарастырылмаған. Былтыр елорда жолдарын жөндеуге бюджеттен 12 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. Ал биыл бұл қаржы 2 есе төмен. Құзырлы мекеме өкілдерінің айтуынша, жыл соңына дейін елордадағы 61 жол учаскесі жөнделіп, 36-сы толықтай ауыстырылады. Әдетте тендер жыл басында ойнатылады, яғни қаңтарда, бірақ биыл наурыз айының соңында басталды. Сол себепті жұмыста кеш бастадық. Бұл жұмысқа кері әсерін береді, өйткені уақыт өте тығыз. Біз кез келген жағдайда кепілдік береміз. Мысалы, жол салу немесе жөндеу кезінде мердігердің өзі 3 жылдық кепілдік береді. Егер қандай да бір ақаулар болған жағдайда, біз оны қайта жасаймыз. Ал мына көшедегі жөндеу жұмыстары бір апта бұрын ғана басталған. Тендердің кеш өткізілуіне байланысты жұмыстар да кеш басталды. Бірақ жол құрылысын 2 күнде аяқтау қажет дейді сала мамандары. Жөндеу жұмыстарының тез аяқталуына тендердің кеш өткені ғана емес, мамандардың тапшылығы да кедергі дейді мердігер. Мегаполистегі көшелерді жөндеу жұмыстарына бар жоғы 300-ге жуық жұмысшы тартылған. Наргиз Бекмағанбетова, Жандос Султанғазы, Досхан Қораз, Хабар 24.